Жыл соңына дейін өңірде жалпы республика бойынша ауқымы зор нысандар қатарындағы заманауи жылыжай салынбақ. Кешеннің аумағы 55 гектарды құрайды. Өңір басшысы Ғали Есқалиев Қазақстан Республикасының Нидерланды корольдігіндегі елшісі және Нидерландық компания өкілдері жаңа нысан құрылысының іргетасын қалауға қатысты. Аймақ басшысы нидерландтық және отандық компания өкілдерімен кездесті. Облыстық әкімдік ғимаратында өткен жиында Қазақстан Республикасының Нидерланды корольдігіндегі төтенше және өкілетті елшісі Асқар Жұмағалиев жалпы ел аумағында жүзеге асырылып жатқан ірі жобалардың маңыздылығына тоқталды. Бүгінде голландиялық технологияны түрлі салада қолдану агроөнеркәсіп кешенінің дамуына серпін беруде. Бұдан бұрын шет мемлекеттен келген делегация дәл осы кешендер сәтті жұмыс істеп тұрған Алматы және Ақтөбе облыстарында болған. Жалпы ел аумағындағы қос мемлекеттің тығыз қарым-қатынас арқасында жүзеге асырылып жатқан іс аз емес. Премьер-министрдің қатысуымен біраз құжаттар қол қойдық. Атап айтқанда 200 миллион евро асатын 6 құжатқа қол қойдық. Бұл жобалар еліміздің әртүрлі өңірлерінде іске асырылады. Соның ішінде Орал негізінде бүгін біз бір үлкен жоба Ғали Нәжмеденұлымен бірге ашамыз. Ол үлкен нәтиже, менің ойымша. Қос ел өкілдерінің кездесуінде облыстың инвестициялық әлеуеті таныстырылды. Жылыжай кешендерін салу ісін жандандыруға және голландиялық технологияны пайдалануға қатысты мәселелер талқыланды. Нидерландтық компания өкілдері біздің өңірмен арада сәтті әріптестік қарым-қатынас орнайтындығына сенім білдірді. Біздің компания ең ірі компаниялар санатында. Соңғы бірнеше жылда 40 жылыжай кешенін салды. Қазақстанда Екібастұз, Павлодар және Алматы қалаларында жобаларымызды жүзеге асырудамыз. Бүгін біз үшін ерекше күн. Оралда заманауи жылыжай кешенінің құрылысы басталмақ. Жаңа жобаға білдірген зор қолдау үшін жергілікті әкімдікке алғыс айтамыз. Голландиядан Ван дер Ван Хом деген компания келді. Олар дүниеде бірінші орын алады. Жаңа өздеріңіз естідіңіздер, сол компанияның өкілі Алматыда, Павлодарда біз бастадық деп айтты, бірақ біздің облыста ерекшелігі ол 56 гектарды 3 жылда салады. Ол ең үлкен жылыжай, болмысы салынғанда 1000-ден астам адам жұмыс істейді. Жобаның құны 160 миллион доллар. Аумағы атшаптырым жерді алатын жылыжай Теректі ауданының Пойма ауылы маңында орналасқан индустриалды аймаққа салынады. Бұл республика бойынша көлемі жағынан ең ірі жылыжай кешендерінің бірі болмақ. Нысанның толық қуаттылығы жылына 40 мың тоннаға дейін көкөніс алуға қауқарлы. Бұл өз кезегінде сырттан тасымалданатын сапасы сенімсіз өнімдерге тосқауыл қойып, экспортты дамытуға жол ашпақ. Жоба негізгі 3 кезең бойынша жүзеге асырылады. Первый этап данного проекта в размере 6 гектар аумағында жүргізілетін бірінші кезеңдегі жұмыстарға бір жыл уақыт керек. Бұл жұмыстар аяқталғаннан кейін біздің компания бастапқыда жылына 3,5 мың тонна дайын өнім алуды, шамамен 100 тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Құрылыс барысында энергия үнемдеу, автономды жылыту жүйесі, жылыжайды басқару үшін жасанды зерденің игілігін қолдану секілді соңғы үлгідегі заманауи технологиялар қолданылады. Аталған кешен өңірдегі агроөнеркәсіптік сектордың дамуына үлес қосып қана қоймай, отандық нарықты жергілікті өніммен қамтамасыз етеді деп атап өтті облыс әкімі. Жалпы аймақтың инвестициялық әлеуеті жыл санап артып келеді. Соңғы 2 жылда қос бірдей ірі жылыжай ашылып, қазіргі таңда тұрғындар қажеттілігінің 50% қамтып отыр. Сондай-ақ бұл бағыттағы жұмыстар дайын өнімді Ресей Федерациясына және көршілес өңірлерге тасымалдауға мүмкіндік бермек. Батыс Қазақстан облысында индустриалдық аймақты құру жөнінде шешім бірнеше жылдан бұрын қабылданған болатын. Енді былтыр үкіметтің қолдауымен бізге инфрақұрылым салу үшін 2,4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Сол қаражатқа біз қазір сыртқы инфрақұрылымды тартып келе жатырмыз. Оның барлығы биыл іске қосылады. Енді біздер үшін әрине ең маңызды сұрақ ол кім бірінші болады деген сұрақ болды. Міне, Қазақстандық, Нидерландық арасындағы біріктірілген кәсіпорын, Бройкас Урас деп атайды оны. Солар бірінші болып бізге сеніп, Қазақстанға сеніп, мында өз инвестицияларын салатын болады. Енді біздің Батыс Қазақстанды олар не үшін таңдады? Ең басы әрине жалпы Қазақстандағы ахуалдың қолайлығы. Екінші себеп әрине барлық жерде айтып отырмыз, біз Батыс Қазақстан облысы орталық Ресейге, жалпы Европаға ең жақын аймақ Қазақстанда. Сол транзиттік
әлеуетін пайдаланып, бізге көп деген инвесторлар келіп жатыр, ниет білдіріп жатыр. Болашақта заманауи жылыжай кешені орналасатын жерге капсула салынып, қос тарап құрылыс жұмыстарының басталғанын жариялады. Өңір басшысы Ғали Есқалиев аймақтың дамуына атсалысып жатқан шетелдік инвесторлар мен отандық компания өкілдеріне ризашылығын білдірді. Сондай-ақ батыс өлкесі жаңа инвестициялық жобаларды қолдауға әрқашан дайын екендігін атап өтті. Аяужан Кереева, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.